Ілияс Жансүгіров, құлагер поэмасы. Алатаудың асқақ шыңдары көкпен таласып, оның бөктерлерінде желмен жарыса тұлпарлар шауып жүр. Дала төсінде үзеңгі қағыстырып, жаны жылқының дүбірімен біте қайысқан көшпенділер мекендейді. Бұл далада талай тұлпар дүбірлеп өтті, талай жүректің ізі қалды. Бірақ солардың ішінде атаңызға айналған бір жануар бар, ол құлагер. Оның шабысы еркіндіктің, оның тағдыры әділет пен ар намыстың символы. Бұл қазақтың мәңгілік жыры, бұл құлагер. Құлагер жай ғана жылқы емес, дала төсінің ардақ тұтар аңызы. Оның тұяғы тиген жерді дүбір кернейді. Оның шабысына қарап халық үмітін жалғайды. Қазақ даласында небір жүйріктер өтті, бірақ құлагердей тұлпар сирек туады. Кең дала тағы бір дүбірлі бәйгеге куә. Аламанға қосылған тұлпарлар найзағайдай атылып, шаңды аспанға көтерді. Құлагер алдыңғы шепте, ол желмен жарысып келеді. Артында үзеңгі қағысқан жүйріктер, жан таласқан шабандоздар. Бірақ құлагердің екпіні бөлек, жүрісі жеңіл, көзінде от бар. Батыраш, бай, беделді, бірақ жүрегі тар. Ол құлагердің жүйріктігін көре алмады. Түнерген көздер, суық жүз, ол ұзақ күткен сәт, енді тек бірақ оқ. Құлагер жүйткіп келеді, жеңіс жақын, бірақ кенет мылтық даусы, тұлпар шошып, сүрініп құлады. Қазақтың ең жүйрік тұлпары енді шаппайды. Жас өрен құлады. Оның тағдыры да осы бәйгемен бірге аяқталды. Ол есін жиды, бірақ үнсіз. Тағдыр оны сөзсіз қалдырды. Ендігәрі ақан сері домбырасын қолына ала алмайды. Құлагердің өлімі жүрегін жаралады. Ән мен күйдің орнына үнсіздік жайлады. Тағдыр оны үнсіздікке жықты.